Алматы облысында діни ахуал тұрақты. Бүгінгі күні Қазақстан Республикасындағы 18 конфессияның 12-сі біздің аймақта қоныстанған. Оған қарасты 644 діни бірлестік өзінің қызметін атқаруда. Оның басым көпшілігі исламдық мұсылман мешіттер, 474 мешіт өз қызметін атқарады. Бүгінгі күні мамандар тарапынан интернет кеңістігінде, әлеуметтік желі парақшаларында мониторинг жұмыстары күшейтілді. Нәтижесінде әлеуметтік желі тұтынушыларының саны былтырғы жылмен салыстырғанда күрт өскені анықталып отыр. Себебі бұған әсер етіп отырған пандемияның жағдайы болып отыр. Осыған сәйкес мамандар тарапынан тиісті жұмыстар атқарылуда. Ақпараттық түсіндіру жұмыстарымыз аясында тыйым салынған террористік экстремистік ұйымдардың тізбесі және Қазақстан Республикасының аумағында тыйым салынған уағызшылардың аты жөндері айтылып, олардың жаңағы уағыздарын, үгіт насихаттарын, аудио-видео материалдарын өз әлеуметтік желілерінде таратпау бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізудеміз. Алайда соған қарамастан көптеген азаматтарымыздың білместіктен кіріп жатқандары да анықталып жатыр. Жалпы ойлауым мүмкін, бір ғана пост жариялап, маған ешқандай жаза қолданбауы мүмкін деген секілді. Псевдоуағызшылардың уағызын тарату азаматтарымыздың айыппұл төлеуін ғана емес, олардың бүкіл жаңағы жас ғұмырын дейміз, болмаса ғұмырының жартысын темір тордың ар жағында өтеуге дейін алып кеп соғып жатқан жағдайлар бар. Қазақстан Республикасының әрбір азаматшасына біздің заң ортақ. Кез келген адамның білместіктен заң бұзушылық әрекетке жол бергені оны заң алдында жауапкершіліктен шектемейді.